Теледидар ақпараттың негізгі көзі болып қала береді. Соңғы уақытта жаңалықтар ататын ақпарат құралдары көбейседі. Халықтың басым бөлігі теледидарды сенімді ақпарат көзі ретінде қабылдайды. Алматыда өткен медиа шарада сарапшылар қызу талқылаған негізгі тақырыптардың бірі осы болды. Мамандар телевизия заман талабына сай онлайн форматта да дамып келеді деген пікірде. Осымен үшінші рет өткізілген медиа шарада жарнама мәселесі де көтерілді. Телевизия және жарнама нарығының өзекті мәселелерін талқылауға биылда осы салада жүрген мамандардың бірі қалмай жиналды. Кезекті отырыс әдеттегідей масс-медиадағы соңғы жаңалықтар мен ұсыныстарды тыңдаумен басталды. Бүгінгі жиында мәдениет және ақпарат вице-министрі Қанат Ысқақов алдағы уақытта телевизия әлемінде түбегейлі өзгерістер болуы мүмкін деді. Жаңа масс-медиа заң жобасы әзірленіп, мемлекет басшысының қолына берді, жолданды. Сондықтан қазіргі таңда телевизия саласының, телевизиялық нарықтың түбегейлі өзгерістер алып келуі мүмкін. Бұған қоса осындай алаңдарда, осындай жиындарда біз жалпы отандық медиа нарықтың, медиа саланың алдағы мақсаттарын, жолдарын айқындаймыз. Медиа нарығының қандай мәселелер бар, оның тетіктерін және қандай шешу жолдарын қарастыру бойынша ортақ мәмілеге келеміз. Былтырғы жылдың қорытындысы бойынша күніне 3 миллион 600 мың адам теледидар қарапты. Мамандар оның өзін үлкен көрсеткіш дейді. Кемелбек Ойшыбаевтың айтуынша, халықтың 50% телеарналардың ақпаратына сенеді, ал интернет жаңалықтарына жұрттың 25% ғана жүгінеді екен. Жалпы былай салыстырмалы түрде көрген кезде қазіргі тұрғыда телеарналар ең сенімді ақпарат көздерінің бірі болып саналады. Ал интернетті қарайтын болсақ, екі есе аз, 20-25% сенім білдіреді интернеттің ақпараттары. Дегенмен телевидениеде ең басты жаңағы сенімді ақпарат болып қала бергенімен, біздер ол жағын жаңағы қалай арттырамыз деген сұрақтарды көтеріп жатырмыз. Ол тұрғыда әрине жаңағы біздер деген шектеусіз ақпарат көрсетіп отыру керекпіз. Бұдан бөлек отырыста телеарналардың рейтингін көтеру сынды мәселелер талқыланды. Жарнама нарығының дамуына әсер ететін негізгі факторлар да айтылды. Биылғы жылдың бірінші жартысында телевизиядағы жарнама 25%-ға өсті. Интернеттегі жарнама шамамен 44%-ды, телевизиялық жарнама 33%-ды құрайды. Интернет пен телевизиядағы жарнама бір шама тең емес. Телевизияда еш нәрсеге рұқсат етілмейді. Айтпағым, телеарнада жарнамаға көптеген тиімдер бар. Бірақ интернетте бәрі мүмкін. Біздің ойымызша заң шығарушылар осы екі медиа алаңды теңестіру керек. Иә, соңғы жылдары жарнаманың интернетке ауысқаны рас. Дегенмен телевизия өкілдері біраз кірістен қағылса да сұраныс баршылық екенін айтады. Өйткені телеарна жарнама берушілер үшін ең тартымды медиа ресурс дейді. Ақтоты Жұмабек, Алмас Нұрдос, КТК, Алматы.